Армысыздар, ТДК-42 арнасының эфирінде қорытынды жаңалықтар. Студияда Еркебұлан Нұрпейісов алдымен аңдатпа. Тәуелсіздіктің 30 жылдығы қарсаңында Ақжол партиясы «Әр қазақ менің жалғызым» атты дәстүрлі фотобайқауының қорытындысын жариялады. Қарағанды облысында балалар спортына бөлінген миллиардтаған қаражат тиісті мақсатта пайдаланылмаған. Қазақ фото өнеріне 180 жыл. Тәуелсіздіктің 30 жылдығы қарсаңында Ақжол партиясы «Әр қазақ менің жалғызым» атты дәстүрлі фотобайқауының қорытындысын жариялады. Ағымдағы жылдың 25 қазанынан 25 қарашасы аралығында өткен фотобайқауға еліміздің түкпір-түкпірінен 120 автордан кәсіпқой, әуесқой 600 фото келіп түсті. Партияның сайтында жарияланған фотобайқаудың бас жүлдесі 1 миллион теңге атыраулық фотосуретшіге бұйырды. Ақжол партиясының дәстүрлі фото байқауы өз мәресіне жетті. Бұл жолы ел тәуелсіздігінің 30 жылды қарсаңында өткен байқаудың талабы тәуелсіз Қазақстанның қалыптасуына үлес қосқан қазақстандықтардың бейнесін ашу, алаш ұстанымын насихаттау болды. Фото байқау партияның сайтында жарияланды. Еліміздің түкпір-түкпірінен өз жұмыстарын ұсынғандар көп болды. 120 автордан 600-ден аса фото келіп түскен. Оның ішінде кәсіпқой, әуесқой фотолар да бар. Бірі кәсіпқой фотоаппаратты қолданса, енді бірі қалта телефонмен түсірген жұмыстарын ұсынған. Фотосуретшілердің жұмысы әлеуметтік желіде дауыс беру нәтижесі арқылы сондай-ақ фотолардың сапасы тақырыпты ашуы бойынша іріктелді. Қазылар үшін таңдау жасау оңай болмады. Авторлардан келіп түскен фотосуреттерде ауыл тұрғындарының өмірін ашатын, өндірістегі еңбекті насихаттаған ұлттық құндылықтарымызды паш еткен жұмыстар көп болды. Бір айға созылған «Әр қазақ менің жалғызым» атты дәстүрлі фото байқауы бүгін өз мәресіне жетті. 20 номинация бойынша үздік фото авторлары марапатталды. Жалпы сыйақы қоры 2,5 миллион теңгені құрады. Бас жүлде 1 миллион теңгені атыраулық фототілші Ерлан Алтыбаев қанжығалады. Ерлан Алтыбаев, Атырау қаласы. Ой, құтты болсын. Әділқазылар алқасында фото авторларының жұмысы мен аты жөнін ғана ұсынылып, олардың жеке мәліметтері берілмеген. Бұл қазылардың әділ шешім қабылдауына мүмкіндік берді, дейді олар. Біреуге дауыс бергізіп, бұл ескерілгенмен бұл дауыс беру шамамен 3-тен 1-ін ғана айқындайды. Ал 3-тен 2-сін ең бірінші идеологияның маңызы. Мемлекетке қаншалықты керек, ұлтқа қаншалықты керек, еліміздің дамуына қаншалықты пайдасы тиеді деген өлшем бірінші орынға шығады. Бізге аты жөндермен суреттер келді, біз ештеңе білмеу үшін бұл кім екенін, қай жақтан екенін бізге жазылмаған. Айта кету керек, биыл қазақ фото өнеріне 180 жыл толып отыр. Сондықтан бұл фото байқаудың маңыздылығы зор, дейді белгілі фотожурналист Асылхан Абдыраимов. 1839 жылы 7 қаңтарда Францияда жарияланған фотография. 2 жылдан кейін 1841 жылы Бөкей ордасында Жәңгір хан тұңғыш Қазақстандағы бірінші мектепті ашқан. Сол мектепке Ресейден фотограф шақырып түсірген. Яғни 1841 жыл 6 желтоқсан, міне 5 күннен кейін қазақ фотографиясына 180 жыл толады. Ақжол партиясының дәстүрлі фото байқауы келер жылдары да жалғасын таппақ. Партия төрағасы келесі байқауда кәсіпқой және әуесқой фото номинацияларын енгізуді ұсынды. Расында келесі жолы біз мына кәсіпқой фотосуретшілер үшін номинациясы бөлек қоямыз. Әуесқой қатысушыларға бөлек шығарамыз. Олай істеуіміз керек. Мен қуанатыным осы жұмыстар арасында 99% өзіміздің дәстүрмен, құндылықтармен байланысты суреттер екен. Сондай осы байқауда арнаулы жүлдені иемденген Жаңагүл Жаппарова баласының суретін жолдаған екен. Баласының есту қабілеті дамымай қалған Жаңагүл осы байқауда жүлде алып, ұлына есту аппаратын сатып алуды ойлаған. 2 миллион теңгенің аппаратын сатып алуға ақжолдықтар көмек қолын созатын болыпты. Құлағы баламның кішкене естімейді, бірінші-екінші степен, біте кезінен недоношенный, 900 грамм болып тұрған, соған кішкене құлағының, содан 2 миллионға слуховой аппарат жазып берді, соған қаражат жинап жүрген. Оны ескермеді, оны білген жоқ қой. Я оны бізге слуховой аппарат осы 2-3 күн бұрын суммасын айтты. И мына кісілер кешке қарай звондады. И мен білген жоқ, айтқан да жоқпын, білген жоқ бұл кісілер. Жоқ, оны жаңа ғана айтып отырмын. Бұл суретте менің әжем Кремльден арнайы марапат алған болатын. Осыдан 2 жыл бұрын одан кейін атам соғыс ардагері болды. Сол екі атам мен әжемнің портретін ғана салдым. Енді әрине қазылар алқасы шешімімен мен үздік портрет номинациясын иелендім. Бірақ өз басым кәсіби фотограф емеспін. Әуесқой фотографпын. Фото байқаудың жүлдегерлері мен лауреаттарына естелік грамоталар мен ақшалай сыйлықтар табыс етілді. Әселім Қалкен, Ахмедияр Ильясов, ТДК 42 телеарнасы, Елордадан.
Қарағанды облысында балалар спортына бөлінген миллиардтаған қаражат тиісті мақсатта пайдаланылмаған. Келісім шарт бойынша қаржы кәсіби спортшыларды дайындауға, сайыстарға қатыстыруға жұмсалуы керек болатын. Алайда іс жүзінде тек әкімшілік шығындарды өтеу үшін қолданылыпты. Қарағанды облысында 45 миллион теңгеден астам қаражат мақсатсыз жұмсалған. Облыстық дене шынықтыру және спорт басқармасы мен мердігер мекеме келісім шарт жасасқан. 214,7 миллион теңге сомасындағы шартқа сәйкес бөлінген қаражат спортшыларды бар жабдықпен қамтамасыз етіп, спорттық жарыстарға дайындауға жұмсалуы тиіс болатын. Аталған соманың 45,3 миллион теңгесі автокөлік сатып алуға, кеңсе қызметкерлеріне төленетін ақыға және кеңсе жабдықтарына мақсатсыз жұмсалды деп танылып отыр. Аймақтағы балалар спортының дамуына 1 миллиардтан астам қаржы бөлінді. Дене шынықтыру мен спорттың қол жетімділігі жаңа спорт алаңдарын салу есебінен қамтамасыз етіледі. Шенеуніктер бұл облыста 13 ірі спорт ғимараты салынады деп уәде беріп отыр. Выделено более 1 миллиарда тенге. Это позволило привлечь более 5000 детей. Жан басына қаржыландыру жобасы спорттың 17 түрі бойынша секцияларға 5000-дан астам жас қарағандылықты тартуға мүмкіндік берді. Бюджет және бюджеттен тыс қаражат есебінен 13 ірі спорт нысаны салынуда. Олардың 4-уі аяқталу сатысында. Олар Ұлытау ауданының Қарсақпай ауылындағы дене шынықтыру және спорт кешені, Жаңарқа ауданының Жаңарқа кентіндегі бассейн, Нұра ауданының Нұра кентіндегі көпфункционалды спорт кешені және тағы да басқа облыстағы елді мекендерде. Басқа аймақтардағы спорт саласында да қиындықтар байқалады. Астана футбол клубының бұрынғы басшыларының үстінен 4 жыл ішінде 370 миллион қаражат жымқырғаны үшін қылмыстық іс қозғалды. Футбол федерациясының бас хатшысы, біз бюджеттен қаражат алмаймыз, 200 миллион теңгені алдық деп жауап берді. Ал жеңілістің себебі жақсы футболшылардың тапшылығы дейді. Соңғы 3 жылдағы облыстық әкімдіктердің кәсіби клубтарға бөлген қаржысының өзі аз емес. 111,2 миллиард. Ал федерацияға республикалық бюджеттен, УЕФА-дан, Самұрық-Қазынадан демеушілер бөлген қаржыларды қосар болса, оның есебі жоқ. Өйткені ресми мәлімет жоқ. Ал Transfermarkt.com сайты бойынша 133 миллиард теңге деп көрсетілген. Еркебұлан Серікұлы, Гүлнар Омарова, ТДК Қырғайға, телеарнасы. Қазір шағынған жарнама, одан кейін көретіндеріңіз. Батыс Қазақстанда 31,7 миллиард теңгеге жол жөндеу жұмыстары жүргізілуде. Оралда тұңғыш президент күніне орай концерт өтті. Мечта дүкендер желісі мерекелерге орай жеңілдіктер науқанын жариялайды. Арнайы акция қарашаның 30-ы мен желтоқсанның 13-ші аралығында болмақ. Акция аясында дүкен сөресінде тұрған теледидар, кір жуатын машина, тоңазытқыш, ас үйге қажетті техника мен ұялы телефондар, ноутбуктерді сатып алудан қапы қалмаңыздар. Құрметті қала тұрғындары мен қонақтары, қысты жеңілдікпен және кэшбэкпен қарсы аламыз. Желтоқсанның басы ең сыйқырлы уақыт, алда көптен күткен мерекелер, ал мечта дүкенде сыйлық сатып алу үшін тиімді ұсыныстар бар. Тек 30-шы қарашадан 13-ші желтоқсанға дейін 70%-ға дейінгі каскадтық жеңілдіктермен, 30%-ға дейінгі кэшбэк және 36 айға бөліп төлеумен техниканы сатып алыңыз. Мечта сізге және жақындарыңызға ең жақсы техниканы сыйлау үшін ең жақсы бағаны сыйлайды. Таңдауыңызды дұрыс жасаңыз, техниканы мечтадан тиімді сатып алыңыз. Келіңіздер, біз сіздерді көргенімізге қуаныштымыз. Мечта дүкендер желісі сіздерді Құрманғазы көшесі 69 мекенжайында орналасқан Әзиза сауда үйі мен Сырымдатов көшесі 10-1 және Ақсай қаласы 5А шағынауданы 6А мекенжайында асыға күтеді. Союз Меха фирмасы Құндыз, Қарагүзен, Бұлғын және Мутон сияқты бағалы аң терісінен тігілген тон ішіктердің сан алуан түрін ұсынып отыр. Нағыз сән қойлар үшін бұл керемет мүмкіндік. Қаржыңыз қалауыңызға сай келсе, дене бітіміңізге жарасымды тондарды сатып алудан қапы қалмаңыздар. Көрмеде таңдау мол. Өндірушілер шикізатты негізінен Канада, Дания, Финляндия, Австрия елдерінен сатып алады. По многочисленным просьбам жителей города Уральск. Біздің көрмеде тондар мен ішіктердің 5000-нан астам түрі қойылған кезгелген үлгідегі киім өлшемі мен қалтаңыздағы қаражатқа сай тонды таңдап сатып алуға жәрдемдесеміз. Тондардың бағасын екінші деңгейлі банктер арқылы несиеге рәсімдеп немесе ай сайын бағасын бөліп төлеуге де болады. Союз Меха компаниясы нарықта 30 жылдан астам жұмыс жасайды. Тондардың бағасын банктер арқылы 24 айға дейін несиеге рәсімдеу немесе бөліп төлеу мүмкіндігі де қарастырылған. Көрме Сырымдатов көшесі 28-2 мекенжайында орналасқан Твой дом Кван сауда үйінде таңғы сағат 10-нан кешкі 19:00-ге дейін сіздерді асыға күтеді.
Батыс Қазақстанда 31,7 миллиард теңгеге жол жөндеу жұмыстары жүргізілуде. Бұл қаражатқа 78 километр республикалық, 175 километр жергілікті маңызы бар және 71 шақырым елді мекендер көшелерін жөндеу жұмыстарын бітіру көзделуде. Толығырақ алдағы сюжетте. Батыс Қазақстан облысы жолаушылар көлігі және автомобильдер жолдары басқармасы басшысының орынбасары Айдар Меңеев өңірлік коммуникациялар қызмет алаңында өткен брифингте мәлім еткендей, қазіргі таңда осы жұмыстардың 80%, яғни 300 километр жол жөнделіп орындалған. Сондай-ақ республикалық Атырау-Орал автожолын қайта құру жобасы әзірленуде. Оған қоса республикалық маңызы бар Подстёпный-Фёдоров Ресей Федерациясының шекарасы автожолын қайта құру жобасын қаржыландыру мәселесі пысықталуда. Дағы жылы жергілікті желінің жақсы және қанағаттандырылған жағдайларын автомобиль жолдарымен қамтамасыз етілу үлесі 5%, яғни айтқанда 34%-дан 39%-ға дейін артады. 350 мыңға жуық халқы бар 11 ауданда 36 жоба іске асырылуда. Елбасы тапсырмасын орындау мақсатында республикалық маңыз бар жалпы ұзындығы 245 километр Казталов-Жәнібек Ресей Федерациясының шекарасы Өнеге Месен Сайқын жолдарын жөндеу жалғасуда. 2021 жылға жоспарланған 58 шақырымның 42 шақырымы жөнделген. Бүгінде Батыс Қазақстан облысы жалпы пайдаланымдағы автомобиль жолдар желісінің ұзындығы 6496 километрді құрайды. Ал 1991 жылы бұл көрсеткіш 5000 километрден сәл ғана жоғары болатын. Тәуелсіздік жылдарында 1200 километрге жуық автомобиль жолдары салынып, қайта жаңғыртудан өтті. Тәуелсіздік жылдарында шамамен 1200 километр автомобиль жолдары салынып, қайта жаңғыртудан өткен. Айнұр Төлеуғалиқызы, Айболат Жағыпар, Фарида Ақатова, ТДК 42 телеарнасы. Тұрғындардың саулығын арттыру жолында көптеген шаралар атқарылды. Тәуелсіздіктің алғашқы жылдарында өңірде ашылған медициналық нысандардың бірі облыстық диагностикалық орталық. 1994 жылы ашылған нысан бүгінде заманауи медициналық жабдықтармен қамтылған. Жыл сайын бұл жерден 30 мыңнан астам адам тексеруден өте алады. Бұл туралы қала әкімі Абат Шыныбеков өңірлік коммуникациялар қызметі алаңында өткен брифингте мәлім етті. Облыстық клиникалық ауруханада офтальмологиялық бөлімше 2009 жылы ашылды. Бұл бөлімше Қазақстан мен Ресейдің біріккен жобасы негізінде өмірге келді. Онда нейроинсульт орталығы, жалпы терапиялық, травматологиялық, гинекологиялық, әйелдер босанатын және басқа бөлімшелер жұмыс жасайды. Барлық заманауи керек жарақтармен қамтылған ауруханада 140-тан астам дәрігер мен 300-ге орта буын маманы еңбек етеді. Орал қаласында тәуелсіздік алған жылдары бастап халықтың денсаулығын нығайту мақсатында жалпы 4 аурухана, 2 емхана салынды. Атап айтатын болсақ, 1994 жылы Орал қаласының облыстық диагностикалық орталығы ашылған болса, 2009 жылы облыстық клиникалық ауруханада офтальмологиялық бөлімше ашылды. 2014 жылы нөмір 6 қалалық емхана пайдалануға берілсе, өткен жылы 200 орындық жаңа модульді жұқпалы аурулар ауруханасы ашылды. Жаңа аурухана мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаевтың тапсырмасымен және Қазақстан үкіметінің бастамасымен салынды. Бүкіл адамзатты дүрліктірген коронавирус эпидемиясы еліміздің әр өңірінде осындай заманауи орталық қажеттігін анық көрсеткен болатын. Тәуелсіздіктің 30 жыл ішінде Орал қаласының қай салада болмасын жеткен жетістіктері аз емес. Шаһарымыздың бүгінгі келбеті мен жеткен жетістігі туған өлкесіне жанашыр азаматтардың өлшеусіз қосқан үлесінің көрінісі деп айтқым келеді. Тәуелсіздік жылдары Қазақстан үшін зор жетістіктерге толы жыл болды. Бұл кезеңде елімізбен бірге Орал қаласы да қарқынды дамып, әлеуметтік экономикалық жағдай еселеп артты. Ең бастысы халықтың тұрмыс-тіршілігі жақсарды. Қазіргі уақытта Орал қаласының аумағы 720 шаршы шақырымды құрайды. Қала құрамында бірнеше кент пен 18 жаңа шағын аудан пайда болды. Айнұр Төлеуғалиқызы, Айболат Жағыпар, Рустам Жумашев, ТДК 42 телеарнасы. Отбасы орталығында мемлекеттік бағдарламалардың арқасында кәсіп ашқан жандар орталықтың көмегіне жүгінген оралдықтармен кездесті. Кездесу барысында мемлекеттік бағдарламалардың көмегі оларды қалай алуға болады және бизнес жоспарды қалай құрған дұрыс сынды сауалдар талқыланды. Өткен жылы ашылған отбасы орталығы сан сұрақпен келген азаматтарға кеңес беріп, жаңа мамандық игертуге жерден десіп келеді. Орталықтың көмегіне жүгінген жандар көп. Қазір олардың бірі жаңа кәсіпті меңгерсе, енді бірі бизнес ашты. Кәсіпкер атанғандар жинаған тәжірибесімен бөлісіп, тың идеяларын ортаға салу үшін арнайы кездесуде бас қосты. Бүгінгі шарамыздың мақсаты тәуелсіздігіміздің 30 жылдығына орай өткізіп отырмыз. Осы отбасы орталығы ашылғалы аналарымыз шеберлік сабаққа қатысып, нәтижесінде бастау бағдарламасы
жобасы бойынша грант алған егерлермен кеңес алушылар арасында осы тәжірибе алмасу мақсатында өтіп жатқан шарамыз. Бұл да бір біздің тәуелсіздігіміздің жетістігі деп айтуға болады. Кездесуге келген жанның бірі Айнагүл Жексенова кәсіпкер биыл тамызда қайтарымсыз гранттың егер атаныпты. Қазіргі таңда бизнес субъектісі бірнеше адамды жұмыспен қамтып отыр. Осындай орталықтардың барына рахмет айтамын. Қыздар көп, тек қана қаржы жөнінде емес, көп деген сұрақтар бойынша көмектесе алады. Әрине күліп қарсылайды, қыздарға кеңес беремін, келіп қандай да бір сұрақтарыңыз болса келіп осында қыздардан кеңес алуларыңызға болады. Естеріңізге сала кетейік, отбасы орталығы өткен жылдың маусымында өз жұмысын бастады. Күні бүгінге дейін аталмыш орталықтан 1700-ден астам адам кеңес алды. Орталық 32 шеберлік сабағын ұйымдастырған. Оған қатысқан жандардың жетеуі еңбек бағдарламасы арқылы кәсібін ашуға бел буған. Ашар Хамитова, Нұрлан Қонашев, Рустан Жұмашев, ТДК ТВ телеарнасы. Қостанайда Қазақстанның тұңғыш президенті күніне орай жыл сайынғы дирижерлер форумы өтті. Қазақстан, Өзбекстан және Ресейден келген атақты музыканттар Қостанай филармониясында көрермендерді ерекше композициялармен қуантып, шығармашылық тәжірибелерін әріптестермен бөлісті. Шығармашылық форум жайлы Айдос Мәлігұл айтады. Халықаралық дирижерлер форумы Қостанайда 4-ші рет өткізіліп отыр. Биыл бірегей музыкалық жоба Қазақстанның тұңғыш президенті күніне орай ұйымдастырылды. Себебі музыка елбасы өмірінің маңызды бөлігіне айналды. Сахнада бірнеше оркестрдің орындауында атақты маэстро басшылығымен түрлі елдер мен халықтардың композициялары шырқалды. Дирижерлерді алдын ала шақырдық. Өйткені оларға дайындалу, ұжыммен танысу, барлық дағдыларды пысықтау қажет. Келген қонақтарымыздың барлығы да тәжірибелі мамандар. Көрермендер алдында алдымен камералық оркестр шықты. Жергілікті маэстролардың дирижерлік пультін басқа өңірлер мен елдерден келген дирижерлер басқарды. Музыканттар сахна сыртында күрделі жұмыс болғанын айтады. Өйткені оркестрге қатысушыларға әртүрлі дирижерлердің ерекшеліктеріне бейімделуге тура келген. Басқа қалалар мен елдерден тәжірибелі музыканттар неғұрлым көп келсе, соғұрлым форум қызықты болады. Өйткені біз бір-бірімізбен тәжірибе алмасамыз. Көрермендер әр қойылымды жүрекпен тыңдады. Камералық оркестрдің соңынан сахнаға Мәскеуден келген дирижер Данил Стаднюктың жетекшілігімен орыс халық аспаптар оркестрі шықты. Біз көптеген елдерді араладық, бірақ Қазақстанға алғаш келуіміз. Осы сәтті пайдаланып, Қазақстан халқын тәуелсіздіктің 30 жылдығымен және Қазақстанның тұңғыш президенті күнімен құттықтаймын. Осы атаулы күндерді мерекелеу аясында өтіп жатқан форумға қатысу мен үшін үлкен мәртебе. Сахнада танымал туындылар жаңаша шырқалды. Дирижерлер мен оркестр осы композицияларға заманауи дыбыстың балғындығын сіңіре алды. Бүгінгі мереке көрермендерге ерекше әсер сыйлады. Айдос Ашкенов, Елена Досова, Рустам Джумашев, ТДК ТВ телеарнасы, Қостанайдан. Ұлттық банк жаңа банкнотты айналымға шығарды. Қазақстанда елбасы Нұрсұлтан Назарбаев бейнеленген номиналы 20 000 теңгелік жаңа банкнот айналымға шықты. Бұл жөнінде Қазақстан Ұлттық банкінің ресми сайты жазды. Ел тәуелсіздігінің 30 жылдығына арналған мерейтойлық банкнотта 27 қорғаныш элементі бар. Банкноттың дизайны айналыстағы ақша белгілерімен бірыңғай стильде жасалған. Бет жағы негізінен тік бейнелерді, сыртқы жағы көлденең бейнелерді қамтиды. Банкнотта сұр түс басым көлемі 155-79 мм. Бет жағындағы негізгі бейнелер Қазақстан Республикасының мемлекеттік рәміздері, Қазақстан Республикасының тұңғыш президенті елбасы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев портретінің голографиялық бейнесі, Қазақ елі монументі, мәңгілік ел салтанат қақпасы, киіз үйді безендіру желісі бойынша басқұр таспасындағы Қазақтың ұлттық өнерінің фрагменті салынған. Мерейтойлық банкноттың дизайны бірегей технология бойынша дайындалған. Банкноттағы тігінен орналасқан номиналдың голографиялық бейнесі, тәуелсіздіктің 30 жылдығына арналған логотип және мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаевтың факсимилесін қамтыған металсыздандырылған жолақ әлемде алғаш рет қолданылды. Маңғыстау облысында Нұрсұлтан Назарбаев тұрады. 16 жасар елбасының аттасы 11-ші сыныпта оқиды. Тұңғыш президент күнінің қарсаңында түсірілім тобымыз оқушы Нұрсұлтанмен тілдесіп келді. Сюжеттен көрейік. Маңғыстау облысының Мұнайлы ауданында 16 жасар Нұрсұлтан Назарбаев тұрады. Оның атасы Назарбай ақсақал туған туыстарына тұңғыш немересінің есімін елбасының құрметіне Нұрсұлтан деп қоюды ұсынған. Атым Назарбай, мына немерем, тұңғыш немеремнің атын Нұрсұлтан қойдым мен де. Президент болмаса да жаңағы
билер сөтін үйлер болсын деп, бір ел басқаратын бастық болсын, әкім болсын деп. Өзінің ел басқарған тұңғыш президенттей атасы секілді жас бала күрделі мамандықты игеруді шешкен. Сабақтан қолы босаған кезде Нұрсұлтан әкесінің гаражында көліктерді жөндеумен айналысады. Бұл оның хобби. Айтуынша, бозбала өзіне аты әлемге әйгілі тұңғыш президенттің есімін қойғанын мақтан тұтады. Менің өзім жалпы тоспалдарым, қыздарыммен бар, енді олармен танысам. Танысқан кездегі жағдайларда атың, фамилияң кім дегенде мен Нұрсұлтан Назарбаев деймін. Олар сенбейді, сенбеген соң мен өзімнің удостоверениемді көрсетемін. Сосын олар таң қалып, біз сондай осындай Назарбаевпен бір класта оқып отыр екенбіз деп сонымен мақтанады. Баланың ата-анасы ұлдарының болашағынан зор үміт күтеді. Әзірге Нұрсұлтан саясатқа қызығушылық танытпай отыр. Келешекте медицина саласын таңдап, санэпидемиолог болуды армандайды. Ал ол үшін ұбыты тапсырып, жоғары ұпай жинау қажет. Жас Нұрсұлтанның өмір жолына сәттілік тілейміз. Айдана Мауленқызы, Мұқағали Нұрдаулетов, Рустам Жұмашев, ТДК ХХК телеарнасы, Маңғыстаудан. Біз ұлы дала балаларымыз. Осындай атаумен Ақтөбеде Қазақстан Республикасы тұңғыш президенті күніне орай домбырашылардың музыкалық флешмобы ұйымдастырылды. Оған еліміздің түкпір-түкпірінен мыңнан астам жас домбырашы қатысты. Олар қазағымыздың белгілі күйлерін орындап қала тұрғындарына тарту жасады. Музыкалық шара жайлы Айдос Мәлігіл айтады. Жас домбырашылардың тамаша туындыны бір мезетте ойнауы тұрғындарға жарқын көңіл күй сыйлады. Домбыраның ырғақты үні тамаша әуенге біріккен кезде теңдесі жоқ көрініске айналды. Назарбаев зияткерлік мектебінің оқушылары өздерінің виртуозды ойынымен қала тұрғындарының көңіл күйін көтерді. Жылда біз тұңғыш президент күніне арнап біз домбырашылар флешмобын өткіземіз, зияткерлер болып. Және барша Назарбаев зияткерлік мектебі ұжымынан мен барша қазақстандықтарды келе жатқан мейрамдарымен құттықтаймын. Тұңғыш президент күні және тәуелсіздікке 30 жыл. Сол себептен нағыз қазақ қазақ емес, нағыз қазақ домбыра дегенде осы мейрамдарға арнап біз күй арнаймыз. Жас музыканттарға домбыраны шерте білетін қала тұрғындары да қосылып, Құрманғазы мен Динаның танымал күйлерін бірге орындады. Олар үшін іс-шараны ұйымдастырушылар арнайы сыйлықтар дайындады. Көрермендердің айтуынша, бұл шағын концерт оларға мерекелік көңіл күйде сезініп қана қоймай, еліміздің мәдени мұрасын мақтан тұтуға мүмкіндік берді. Біздің домбырашылар құрамында педагогтер де бар. Бұл онлайн оқудан кейінгі алғашқы ауқымды іс-шаралардың бірі. Біз барша қазақстандықтардың әрбір отбасына береке, бейбітшілік және бақыт тілегіміз келеді. Мейрам спорт сарайында жалғасты. Онда тәуелсіз ел, елбасы жолы театрландырылған қойылымын өтті. Тұңғыш президент Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың басшылығымен еліміздің даму жолы жөнінде көрініс қойылды. Және бұл мерекеде облыс әкімінің қолынан өңірдің қоғамдық өміріне белсенді атсалысқан, өңірдің экономикасын, денсаулық сақтау, әлеуметтік саласын дамытуға ерекше үлес қосқан ақтөбеліктер марапаттарға ие болды. Айдос Ашкенов, Жомарт Құдайбергенов, Александр Грабрев, ТДК ХХК телеарнасы, Ақтөбеден. Оралда тұңғыш президент күніне орай концерт өтті. Мерекелік сазды бағдарламаға қаламыздағы өнер майталмандары қатысып, елбасы Нұрсұлтан Назарбаев қақында сыр шертілді. Атамекен өнер ордасында жиналған халықтың қарасы көп болды. Мерекелік басқосуда алдымен Қазақстан Республикасының тұңғыш президенті Нұрсұлтан Әбішұлының студенттік өмірі мен жастық шағынан сахналаған қойылым көрсетілді. Өңір өнерпаздары ән салып би биледі. Оркестрдің сүйемелуімен дәстүрлі әндер шырқалды, күмбірлете күй тартылды. Қазақстан Республикасының тұңғыш президенті күніне орай Атамекен өнер ордасындағы мерекелік шараға облыс әкімі Ғали Есқалиев арнайы қатысып, жиналғандарды мерекемен құттықтады. Елбасының ерен еңбегі, дара жолы мен өмірлік ұстанымы, сондай-ақ егемен еліміздің дамуы жолында қосқан үлесін атап өтті. Егемендігімізді бекітіп, еліміздің даму бағытын айқындау жолындағы тұңғыш президентіміз елбасы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың қажырлы еңбегін халқымыз әрдайым жоғары бағалайтыны сөзсіз. Ұлттың қамын ойлайтын, дамудың келешегін болжайтын дана саясат ұсынған Нұрсұлтан Назарбаев
жас мемлекетті экономикасы орнықты елдердің қатарына қосты. Қазақстан әлемде өзінің саяси орнын айқындап, зайырлы құқықтық мемлекетке айналды. Еліміздің санғасырлар бойы арман үмітін Қазақстан Республикасының тұңғыш президенті жүзеге асырды. Тәуелсіздігімізді алып, зайырлы мемлекет атандық. Мерекелік көңіл күймен жиналған халықтың көңілі көтеріліп тарқасты. Айнұр Төлеуғалиқызы, Болат Жағыпар, Александр Грабарев, ТДК 42 телеарнасы. Бүгінге бар айтарымыз осы, осы және өзге де ақпараттарды әлеуметтік желілерден немесе tdk42.kz сайтынан біле аласыздар. ТДК-42 телеарнасы барша көрермендерді тұңғыш президент күнімен шын жүректен құттықтайды. Аман сау болыңыздар. Ауа райы демеушісі Шолықов кілемдер дүкені. Шолықов кілемдер дүкені бұл кез келген интерьердің сәнді бөлшегі. Біздің мекен жайымыз Орал қаласы Шолықов көшесі 7G. Телефон 8705-992-0207. Ауа райы демеушісі Шолықов кілемдер дүкені. Шолықов кілемдер дүкені бұл кез келген интерьердің сәнді бөлшегі. Біздің мекен жайымыз Орал қаласы Шолықов көшесі 7G. Телефон 8705-992-0207.